Ассаламу алейкум, қадірлі көрермен. Эфирде Емен жарқын бағдарламасы. Студиямыздың бүгінгі құрметті қонағы филология ғылымының докторы, профессор Жамбыл атындағы халықаралық сыйлықтың иегері Сәрсенбі Дәуітұлы. Аға, арнамызға қош келдіңіз. Рахмет жан. Сәрсенбі аға, енді көпшілік оқырман сізді әдебиетші ғалым ретінде соның ішінде әсіресе мынау халқымыздың алтын көмбесіндей болған көнеден келе жатқан дастандармен ертегілерді жазба әдебиет үлгілерін елеп екшеп елдің игілігіне ұсынған дара зерттеуші ретінде таниды. Дегенмен енді сіздің өз еңбек жолыңызды журналист ретінде бастағаныңызды екінің бірі біле бермейді. Қайда еңбек еттіңіз, қайда қызмет еттіңіз және қандай тақырыптар жаздыңыз аға? Ең бірінші институт бітіргенде телевизия құрдастар деген бір бөлім болған, қазір ондай бөлім жоқ. Сонда істедім, онда Қадыр Дәуітов деген главный редактор болған. Зейнолла Серікқалиев деген маған аға болып жүрген кісі, сол Қадырға ертіп барып, мен жұмысқа тұрған. Сол ол кезде обсерватория деген бар екен таудың басында. Қадыр маған айтты, сен жас жігітсің ғой, институт жаңа бітіргенсің, сен обсерваторияны барып жазып кел деді. Сонда обсерваторияны әлгі зәбет үшін ұмытып қалдым мен де. Сол кезде бір елуге келіп қалған адам екен, машинасымен алып барды, көрсетті. Керемет ұнады, таудың басында екен, құдай сақтасын. Жаңағы тауға кетіп бара жатқанда сұмдық жағдайға кездестік. Жаңағы су кішкентай мөлдіреп жатқан бұлақ, оның үстіңгі жағында арша, оның үстіңгі жағында шырша, оның үстіңгі жағында қайым, оның үстіңгі қарағай. Бұл сұлу дүние, құдай сақтан, ана тауызды білмейді екеміз ғой дедім ішімде. Сондай керемет сүйреді. Сол жаңағы кісінің обсерваториямен жазды, сонымен оны телевизорда бердік. Ол кезде Жар Мұхаммед деген кісі ғой деймін, ұмытпасам, сол мен соған дайындап бердім. Сол жаңағы обсерваторияның меңгерушісі екеуі сұхбат алды. Обсерватория деген не ол, не істейді, не қояды деген. Сол обсерваторияны бір ай жүріп бітірдім, әйтеуір бір ай күнде кетіп, енді ана машинамен бір рет бардым, қағанақта жаяу барасың. Ананың машинасы, ондай машина жоқ, жай машина оған шыға алмайды, өзі машина да жоқ сирек. Сол кетіп баратып, жаңағы неше түрлі суреттер кезігесің да. Жазған бастаған мақалаңызды аяғына жеткізу үшін, толықтыру үшін бірнеше рет бардыңыз ғой? Бірнеше рет бардым, бір ай жүрдім сол жерде, бір ай. Бір ай соны жаңағы ол телевизорда берілді, сонан кейін жаңағы жақсы болды, елдер жылы қабылдады. Квартирада тұрамыз енді, ол үй жоқ. Мына Зейнолла Тілеужанов деген ақын бар. Сол екеуміз жақсы едік. Менің квартирама ол келді, әйелімен келген екеуі келді. Сонан кейін ол айтты, сенің әйелің мен менің әйелім біздің квартираға келсін дегенмен оңаша сырдасайық деді. Түнімен жаңағы өлең туралы ананы айттық, мынаны айттық, сөйлесіп сөйтіп жаттық. Сонан кейін Зейнолла айтты, біз ертең ғабит мүсіреповке барамыз, өлеңімізді оқимыз, одан кейін ғабиденге барамыз, одан кейін тәжібаевқа барамыз деп план құрды. Шықтық жаңағы ертең ерте, өлең оқимыз деп тәжібаевтың үйіне келдік. Тәжібаевтың үйіне келдік, жаңағы әбекең айтты, мен жасым келген адам, мен бүгін шаршап тұр едім, жексенбі еді, сендер басқа біреуіне келіңдер деді. Сөйтіп Зейнолла айтты, біз сізді әдейі іздеп келдік, өмір деген сіріңкенің шағып жүргендегіндей жарқ етіп өте шығады, кім бар кім жоқ деп сөйтті. Ей, сен классиксің ба деді, үндеген жоқ, жүріңдер онда үйі деп. Әбекең екі этаж үйде тұрады екен, интернациональная 129 Б деген үйде тұр. Кірдік, кірмек, ал енді классик болсаң оқы өлең деді. Ол өлеңдерін оқыды, оқыды, ей, болатын шығар деді. Сөйтіп едім, мен мұқағайдың өлеңін оқимын деді, мұқағайдың өлеңін оқыды, Қадырдың өлеңін оқыды, Парижданың бәрі жаңағы өлеңін көп жатқа біледі екен, соның бәрін оқыды. Ал енді болған шығарсыңдар, болдық деді, онда рахмет енді деді. Орнымыздан тұрып кетіп есікке барғанда маған айтты, ей, сен мынаның шашбауын көтеріп келіп бердің деді. Мен ұялып тұрмын да, өйткені жаңағы әкемнің інісі, менің қолымда өскен әкемнің інісі үлкен кісі еді. Сол үлкен кісіні сыйла, абайла, үлкеннің алдынан өтпе, үлкеннің айтқанын тыңда деп өскен екен. Жаңағы кірме дегенге, бойымына кіргенімізге басқа күні келген келмей ұялып тұрмын да. Ана Зейнолла айтты, ой аға, бұл да өлең жазады деді. Ей, ол кіріңдер қайтадан деді, қайтадан сен өлең оқы деді маған. Бір өлең оқыдым орташа деді, бір өлең оқыдым жақсы деді.
сөйтіп бірнеше өлеңді оқытты маған өзі. Мен оқимын да, үндемей ұялып тұрмын да, кестектеп ана шаршадым деп тұр. Сонымен маған айтты, сен маған айтқан өлеңдеріңді, сен тағы да өлеңдерді қосып, маған кел. Мен саған алғыс сөз жазып беремін деді әбекең. Бір күні қалай екенін білмеймін, академияның алдынан өтіп бара жатыр едім бір шаруамен. Бір Волга тоқтады. Тоқтатты. Әне күні сен біздің үйге келген бала емессің ба деді. Иә, иә дедім. Сен неге жаңағы келмейсің? Сен қызық екенсің ғой өзің. Мен саған кел деп едім ғой, өлеңдеріңді алып кел деп едім ғой. Қанша уақыт өтіп кетті? Арада бірнеше ай өтіп кеткен енді. Сіз қысылдыңыз ғой енді баруға енді. Бар, қысылып ұялдым ғой енді. Ыңғайсыз шығар, және үйге барған тағы да басқа күні келді барса мен онда қиын болады ғой жағдай. Сөйтіп мен саған алғыс сөз жазып Тұманбайға беріп қойғанмын деді. Тұманбай ағамыз онда Жалын журналының бас редакторы. Тұманбайға бар, Тұманбай сенің суретіңді, өлеңдеріңді керек қылып отыр, апарсаң басады деді. Сонымен жаңағы өлеңдерді алып Тұманбайға келдім, келдім, әуекең бүйтіп жазыпты. Мен ақын атаулының бәрін ұната бермеймін, ал мына жігітке құладым, бұл жігітте ақын сөздер аз емес екен, сендер де оқыңдаршы деп сөйтіп жазған екен. Басқа сөз жоқ, осындай ақ сөздер. Сонымен шықты сол жаңағы Жалын журналының соңғы. Жалын журналына алтыншы нөмірден шықты сол жылы. Әбді Тәжібаевтың алғы сөзімен. Аға, енді мынау ғылым жолы бір инемен құдық қазғандай ауыр жол. Яғни жалпы енді бұл мынау шаң басқан архивтердің табалдырығын аттау, ондағы сарғайған жаңағы қағаздарды бір сарыла үңіліп отыру, үңіліп жаңағы сол, ол енді бір үлкен жаңағы біліммен бірге бір үлкен шыдамды да қажет етеді. Сізді енді осындай ғылымның осындай мехнатты жолына сізді не итермеледі? Мен жаңағы әбекең мен кездесіп тұрдық қой содан кейін. Әбекең маған айтты, сен қайтесің? Әбекең бар жазуды арабша жазады екен. Күнделігіңді арабша жазады екен, өлеңіңді арабша жазады екен. Әбекең өлеңін оқып еді, мен сен арабшаны қайдан білесің деді. Аға, мен білемін, мен Қытайдан келгенмін дедім да. Ондай болса жақсы болды, сен ол кезде мен лениншіл жазуды істеп жүргенмін. Лениншіл жазуды қой, бізге жаңағы академияға кел деді. Ой, мен қуанып кеттім. Ол кезде жаңағы менің академияда Әуезов атындағы университеттің директоры Әди Шәріп дегеніміз екен. Атақты партизан адам ғой. Партизан жазушы. Әдекең әбекең ертіп кірді директорге. Мынау жігіт керемет, ағып тұрған жігіт, арабша біледі, біздің архивтің бәрі бос жатыр, осы жұмыс істесін. Сізге керек адам деді ғой енді. Сізге керек адам деді. Ой, әдекең айтты, әбеке, сіз айтсаңыз болды ғой, сіз айтсаңыз бітіп жатыр, алам деп. Маған арыз жазып, сөйлерден кабинетінде отырып мен жұмыс қалды. Бұл енді сонда Әуезов атындағы әдебиет институты. Әдебиет және өнер институты. Әдебиет және өнер институты. Бұл 1975 жылы. Сөйтіп, сонымен жаңағы Ленинша бірден жаңағы әдебиет институтына ауысымда кеттім. Сонан менің зәбедешім кім деген болды? Ысқақ Тәкімович Дүйсенбай деген кісі. Институтта беделі күшті еді ол кісіні. Ол кісінің айтқаны болатын. Сол кісі айтты маған, бала, сен жақсы болдың келгеніңе, арабша қаттан еді екенсің, сен ешкім іздемейді, осында кел, архивке отыр деді маған. Бұлар сол кезде 18-ші ғасыр жасап жатыр екен, 18-ші ғасыр, 19-ші ғасыр, 20-ші ғасырдың бас кезі. Соның бәрін несін қолжазбалары архивтен табылды. Мысалы, Бұқардың қолжазбасы кімде? Мәшһүрдің қолжазбасында екен Бұқар. Соны жаңағы Бұқарды, Үмбетейді, сонымен жаңағы басқа 18-ші ғасырдың көптеген нелерін, Асан Қайғының бәрін жаңағы нелерін қатқа түсірдім. Ол кісі сондай қуанды. Сол кезде біз 18-ші ғасырдың 19-ші ғасырды қолжазбаларын түгендедік енді. Мысалы, Бұқарда сәлем бір сөздің анасы деген екен. Ал енді кімде Мұхтарда сәлем сөздің анасы деп берген. Ана сондай бір деген сөз қалып қалған, бірден бір сөздің анасы сәлем деген ғой енді. Сондай нәрселер мен қосып, сенің жаңағы кейін тағы басқа ақындардың бәрін, мысалы 18-ші ғасырдағы жыраулардың ішіндегі ең көп жаңағы өлеңге жеткен бізге Бұқар жырау екен. Осы жерде бір сұрақ туындап отыр аға.
осы Бұқар бабамыздың толғауларының, жырларының жалпы мынау тәрбиелік мәні жаңағы патриоттық сипаттары қандай, тәрбиелік мәні қандай болды? Бұл кісі елің түсі дейді, жерің түсі дейді, ел мен жер қанға қаршық па дейді. Бірің сыйлаңдар, бірің бір түсініңдер, біздің болашағымыз жастар, жастарға жақсы үлгі беріңдер, осындай нәрсені көп айтады. Мысалы айтады, жаңағы бірінші тілек деңіз бір аллаға жазбасқа, екінші тілек деңіз ерші ол пасық залымның тіліне еріп азбасқа, үшінші тілек деңіз үш күз көбілеу кемеске, төртінші тілек деңіз төрде төсек тартып жатпасқа, бесінші тілек деңіз бес уақытта бес намаз біреуі қаза болмасқа. Олдың да мағанасы бар. Мұхаммед саллаллаһу алейхи уассалам айтқан қандай намаз жақсы дегенде, уақыт оқылған намаз жақсы деген. Бес уақытта несін біреу қаза болмасқа. Біреуін қаза деген енді оқымаған соң қаза болады. Оқым бес уақытта уақытылы оқы деген бізге тәрбие. Мұның өзі үлкен тәрбие деп ойлаймын. Сәрсенбі аға, енді сіз мынау жалпы енді мынау әдебиет зерттеушісі ретінде, мынау үлкен ғалым ретінде, әсіресе мынау тәуелсіздік, еліміз тәуелсіздік алған жылдары үлкен қарқынмен жұмыс істедіңіз. Сол кезде мынау жаңағы мынау Майқы би, Төле би, Қазыбек би, Әйтеке би, жаңағы Қазтуған жырау, осы жаңағы айттыңыз Бұқар жырау, содан кейін мынау Алаш арыстары кешегі жаңағы Жүсіпбек Аймауытов, Ахмет Байтұрсынұлы, Міржақып Дулатовты және Шәкәрім Құдайбердінің еңбекте ғылыми әдеби мұраларын елге әкеліп, олардың кітап болып құрастырылып шығуына үлкен еңбек сіңірдіңіз енді. Осы жөнінде кеңірек әңгімелей отырсаңыз енді. Сол кезде мына Елеукенов ағамыз көп жұмыс жасады. Шериаздан. Біздің әдебиет және өнер институтының Мұхтар Әуезов атындағы директор болатын сол кісі. Сол кісі Москваға бар, жаңағы ақтығандақтардың несін алып келді. Ол СКА-дан өзі, мен барған жоқпын СКА-ға, өзі СКА деп айтатын еді, орталық комитет. Соның рұқсат қағазын, самолеттің билетін бәрін алып қолыма берді. Сен барасың, бардым. Барып жаңағы ол кезде Октябрьский метро дейді ғой, сонда үлкен гостиница бар екен. Ол жерде гостиницада жаңағы шетелдің қонақтары жатады. Әр шетелдің, ол жерде тек ғалымдар ғана жатады екен. Сонда жаттым жалғыз өзім. Сонан кейін керемет ертең ерте тұрып Ленин кітапханасына баруым керек. Ленин кітапханасына барып ол кезде ең бірінші мен Ахмет Байтұрсынұлға тапсырма бердім. Берген тапсырмаңды 15 минут орындайды. Келемін де Ахмет Байтұрсынұлға тілін көшіре бердім, ахаңның өлеңдерін жаздым, сөйтіп үлкен бір блокнот толтырдым ахаңмен. Ол жолы мен сөйтіп қайтып келдім, келесі жолы тағы жіберді. Сөйтіп қанша рет барғанын білмеймін, әйтеуір сол Шериаздан Елеукенов аға билетім маған дайын, бәрі дайын, қолыма береді, сөйтіп жүріп ол келер жылы ксерокопияға ауыстым. Әр республикадан келген адамдар Ленин кітапханасының алдында кезекке тұрады. 101-ші болсаң ештеңе алмайсың, 101-ші адамды қайтарып жібереді. 100-ші адам жаңа тізім бойынша өзің тұрасың, 100-ші болсаң 100 бет ксерокопия жасап береді. Өзің сұрағаныңды береді де, барып заказ бересің. Сөйтіп егер ол үшін сағат 4:30-да тұру керек екен. 5:00-де жаңа кітапхананың алдында болу керек, таңғы сағат 5:00-де. Нешеде ашылады кітапхана сонда? Кітапхана ол 8:00-ге таман ашылады, бірақ сол жерде жүресің, тұрасың. Бүкіл жаңа ел сол жерде жүр, бүкіл республика, әр республиканың адамдары сол жерде жүріп, сол жоғын іздеген ел дейсіз ғой бәрі. Жоғын іздеген бәрі сабылып. Отарлықта мойны босап, жаңағы ноқтадан мойны босаған ботадай бәрі кәдімгі өзінің енесін іздеген кәдімгі ботадай болып жүр ғой енді өзі кәдімгі. Ешкім ашып сөйлемейді, бірімен бір адамдар ашып сөйлемейді. Сен қай жақтансың деп те сұрамайды. Сөйтіп жүріп сол ксерокопиядан алып қанша рет барғанын білмеймін, әйтеуір көп бардым. Бір рет қиналғанымды айтайын енді. Міржақып Дулаттың материалын алуым керек еді, жаңағы машинка бұзылып қалды. Ксерокопия жасайтын машинка бұзылып қалды, ол да бұзылады екен. Бұзылып қалды, жаңағы жасап жатқан әйел еді. Мен жыладым сол жерде, мен қайтуым керек ертең, билетім бар. Міржақыпты аламай босқа қайтатын болды. Жылап жіберем, жаңағы әйел адам баласы ғой, сіз неге жылайсыз деді. Мен ертең самолетке билетім бар еді, мына материалды өте маған қажет еді, мен директор рұқсатым болды, мен қалай барамын дедім. Сөйтіп сіз онда түстен кейін келіңіз деді. Олар түстен кейін істемейтін өзі, төрттен кейін істемейді. Төрттен кейін келіп, төрттен жаңағы шеберге жасатып маған сол жаңағы Міржақып Дулаттың қолжазбасын жасап берді.
сондай ол кезде қуанғанды көрсең енді сондай қуандымда мен жаңағы Міржақып Дулат мен әкем сияқты мен жаңағы көкем сияқты мен туған бабам сияқты енді ол өлді солай ғой енді ол сен оян қазақ деп тұр еңбек ет деп тұр оқы білім ал көш қалма ел сенікі жер сенікі дінге етті жерге етті енді адамдығыңды сақта еліңді сақта бірік деп тұр оян қазақ ұйықтама деп тұр Тәрсен баға енді ал қолжазба жәдігерді оқуға екінің бірі тісі бата бермейді ғой енді иә сіз енді осындай бір үлкен еңбектерді атқардыңыз сіз қалай еңсердіңіз сол бір жаңағы мынау архивтерде көмілген сарғайған парақтарды мынау қалай еңсердіңіз жалпы қалай оларды оқи алдыңыз деген бір сауал туады оқи алғанда енді күнде күнде оқи берсең өзі ғылым деген былай ғой болатбек өзі алла тағала неге көңілің бөлінсе соны саған икем дейді зейін ашып қояды зейін ашып қояды менің еңбегім бұл алла тағаланың нығметі маған берген енді алланы ұмытпауымыз керек екінші маған күш берген қуат берген сол кездегі жаңағы институттың қарттары рахманқұл бердібаев жаңағы кім зейнолла қабдолла ағам ызбандап маған әбдір тәжібаев әсіресе содан кейін сол кезде үлкен кісілер жармұхамед деген ағамыз бәрі ой мынау керемет болды ғой өте жақсы болды ғой мынау деп солар маған қанат беріп халқымызда енді мына жақсыдан шарафат деген сөз бар алдыңғы буын ағалардан қандай қамқорлық көрдіңіз деген сауал ғой енді иә мен әсіресе қамқорлықты әбдір тәжібаевтен көп көрдім әбдір тәжібаев ағамыз өзінің үйінің қасынан маған алла қолдап алланың арқасында екі бөлмелі үй алып берген екінші бір адамның қызметін айта кетейін бұл шерхан мұртаз ағамыз шерхан мұртаз ағамыз мен әкелген материалдарды маған сен дайында деп дайындап соны жаңағы ахмет байтұрсыновты мағжан жұмабаевтың өлеңдерін менің кішкентай алғы сөзіме басып отырды оған үлкен гонорар төлеп тұрды енді ол кезде жағдай қиындау еді ғой кішкене ол кезде оны газетке басу қиын еді соны сөйлеу қиын еді соны шерхан батырлығыменен сондай көптеген нәрселерді жазып мені қанаттандырды да әбдімәжін жұмабаев ағамнан да көп жақсылық көрдім ол кісі жазушы баспасының 17 жыл ма директор болған ұзақ жыл директор болған бір күні әбекеңнің секретаршысы маған шақырады сен келіп кетсең қайтеді әбекең сені шақырып жатыр деп әбдімәжін жұмабаев келсем бала саған қолқа салайын деп отырмын мұқағали мақатаевтың екі томын сен шығарсаң ол кісі ана қонаевқа хат жазған екен мұқағали сол хат келіп бізге сол екі томын шығару керек болып жатыр сен соны құрастырушы бол қасыңа жаңағы лашын жеңгеңді ал деді мына мұқағали ағамыздың әйелінің аты лашын лашын иә лашын жеңге маған екі қолжазбаны берді жаңағы машинкаға басылған екі қолжазба осыны екеуміз жасаймыз сол қолжазбаны ашып отырсам кейбіреуі басылған кейбіреуі басылмаған қолжазба тұтас емес бірақ енді мұқағали ағаның өлеңдерін жинаған еді ішінде райымбек райымбек деген жаңағы поэма шықты аузыма құдай салма білмеймін мен айттым жеңеше мен мына поэмамен жариятам деді сосын жарайды жариятсаң жарайды үй алып келіп ол кезде мен алдында берді құлыптас деген ғой сейдахметте лениншасының редакторы лениншасының редакторы өте батыр адам қорықпайды еш нәрсе алып келіп едім анау оқыды оқып та айтты қаратаудың басынан көш келеді көшкен сайын бір тайлақ бос келеді дегенді қайта қайта оқи береді қайта қайта оқи береді не деген сұмдық мынау ана қаратаудың басынан көш келеді көшкен қара жорға шайқалып бос келеді дейді қате айтып отырмын қаратаудың басынан көш келеді қара жорға шайқалып бос келеді мына қара жорғаның үстінде не қан не батыр не би біреу мықты адам ғой мынау тегін адам емес қой неге ол қара жорға шайқалып бос келеді иә ішіндегі бір мықты адам жоқ қой деп сен анау отыра алмайды берді қолдаған ары жүреді бері жүреді сен аға сізге ұнады ма деп ұнады ұнаса жариялсаңыз сосын сен жариятайын деп келдім деді егерек сол үш нөміріне шықты лениншасының енді сол халықтың жаңағы тарихты сусап тұрғаны соншама лениншасының жігіттерінің айтуынша есіктерін сындырып жер жасап қой бізге газетті алып беріңдер деп сәрсен баға енді сіздің мынау сүбелі еңбектеріңіздің қатарында он ғасыр жырлайды деп аталатын поэзиялық антология да бар иә осы жинақтың жалпы құрастырылу барысы қалай болды бұл жинақтың машинкаға бастырылуы жаңағы өлеңді алып келуі оның жаңағы үлкен жұмысы әбдірахман ескендірдің қолында болды ол маған жаңағы машинкаға бастырып алып келеді содан кейін мен оны оқимын бір жылдай ма жарты жылдай ма уақыт алды алғы сөзін жаздым өзім содан кейін мұны айгүл ісмақова көмектесті ал редколлегиясында мұның жаңағы қирабаев жаңағы
тағы басқа үлкен кісілер болды. Сонан кейін Бекболат Тілеухан осы рейс коллегиясының мүшесінде Бекболаттың да жақсылығы болған деп естимін, ол кезде депутат еді. Осы шығуына көмек берген. Сонан кейін бізде мұнда Алла деген өлеңдерді ғана алдық. Алланы жырлаған біздің ата-бабамыз Әлімсақтан не ғой, Әлімсақтан мұсылман ғой. Сондықтан біз өзіміздің мұсылман екенімізді көрсетейік. Біз тарихтан мұсылман болып келгендігімізді көрсетейік. Біздің ата-бабамыз Алланы бір Мұхаммед саллаллаһу алейхи уәссәләмді қақ деп білген. Соны дәлелдегіміз келді. Соның ішінде Мұқағалиға тоқтадық. Мұқағали сондай қиын жағдайда жүріп, Алланың аузынан тастамаған екен. Мұқағалиның 6-7 өлеңі осы 10 ғасырға лайық кірді. Бұл кітап оңайлықпен келген жоқ. Сіздің мына еңбектердің арасында мынау жалпы жамбыл тану, абай тану жалпы ол да бір өзінің бір орнын алады. Қандай жұмыстар жасалды осы тұрғыда? Мен өзім Абайды жамбылды өте жақсы көремін. Осы екеуін туралы салыстырып мен мақала жаздым қазақ әдебиетіне. Екі кемеңгердің бірлестігі деп, екі үлкен ақынның жаңағы бір жерден тоғысуы деген сияқты мақала жаздым. Алла Тағаланың өзінің қолдауымен біздің екі үлкен ақынымыз дүниежүзіне паш болды. Ананың көңілі балада, баланың көңілі далада. Дұрыс. Бірақ енді бұл сөздің біз қадір қасиетін өзіміз мына есейген шақта ғана түсініп жатамыз. Бірақ енді мына сіздің жас кезіңізде ма, студент кезіңізде ма шешеңізге жаңағы тон сыйлаған бір жағдайлар да болған екен? Иә, ол мына 68-ші жылы «Жас керуен» деген кітап шықты. Жастардың өлеңдер жинағы. Қадыр Мырзалиев деген ағамыз керемет ақын ғой. Сол кісі сол жас керуенге мен 5-6 өлеңімді жариялаған. Соның гонорарына мен шешеме тон алып бердім. Әдемі тон. Сол кезде қалай екен, енді ол қазіргі тонда қымбат. Сол жаңағы гонорар әлде көп берілді, есімде жоқ қанша гонорар алған. Сол жетті ғой бірақ. Сол тон жетті. Соны апам ұзақ жыл киді енді. Ұзақ жыл киді. Тойға да киді, топқа да киді. Жақсы жердің бәріне сол тонды киіп баратын. Апам айтады маған, ана жерде кәриялар айтады, мына тонының бір жері жіп, бір жері жібек қой деп айтады, бір жылтырап тұратын несі бар ішінде сондай. Сөйтіп мен сондай бір жағдай болды. Біздің шешеміз зеңгір деген машинасы бар еді, қара машина. Соны күндіз түні тігіп, біз әкеміз сүйектенен ерте қайтыс болып кетті. Мен әкемнің жақсысын айта кетейін. Менің алдымда Сәрсенқожа деген 6 ай бұрын туған өзінің немересі бар екен. Сара деген шешесінің аты, келіннің аты, туған келіні. Сол мен туғаннан кейін шешем сүйектен ауырып қалып, емізуге болмайды, емізсе мен де өліп қаламын. Ол сондықтан әкем таңертең келеді екен де, Сара Сәрсенқожаны берді екен, жаңа баланың аты Сәрсенқожа екен. Соны алады екен де, түннің бір уағында алып келеді екен. 6 айлық бала. Енді әкеміз кішкене беделді болған адам екен. Ешкінің үстін беріп, сөйтіп жаңағы Сәрсенқожаны сол асыраған екен. Сөйтіп 40 күн сөйтіп жүрген ғой, 41-ші күні өзі қайтыс болып кетті. Ауырмай сырқамай кенеттен қайтыс болып кетті әкеміз 41-ші күні. Сол мен жаңағы әкемнің 40-ынан шықпай жетім қалған. Сондай жағдайымыз болған. Қабан жыраудың «Бәрің тағы тыңдаңдар» деген өлеңінде «Болыңдар тіршілікте тату тәтті, бір күні барамыз ғой көр аузына. Дүниеде ешбір қатер жуымайды, әркім ие болып жүрсе өз аузына» делінген. Мынау сіз зерттеген тақырыптардың бірі осы қабан жыраудың шығармашылығы. Енді халқымызда басқа пәле тілден деген сөз бар ғой. Иә. Жалпы мынау ауызға ие болудың, көп ойлап аз сөйлеудің хикметі жөнінде не ойлайсыз аға? Мен ойлаймын, менің бір ағам болды өзім, туған ағам Әбділғазы деген. Әкемнің туған 4-ші баласы. Сол кісі айтатын, менің тілім жоқ, мақаумын, көзім жоқ, соқырмын, құлағым жоқ, керемін дейтін, сөйлемейтін. Ол кісі жас кезінде медреседе оқыған. Мен сол кісіні таңғаламын да сонда, қандай сонда неткен. Ал енді мына біздің жыраулардың айтатыны бар, аз сөйле, көп тыңда деп. Сонан кейін біздің мынау билердің айтатыны бар. Сонда Абайдың өзінің бір несі, Мұхтар өзі айтады, Абайға екі кісі дау-даулап келген ғой. Біреу кесе дауын айтады, сен анаған атшапан айып бересің дейді Махмет. Анау атшапан айыпталғаны кейін сөйлей береді, сөйлей береді, сөйлей береді. Абай айтады, көп сөйлеуің үшін сен енді ана атшапан айып мынаған бересің дейді. Сен неге көп сөйледің? Көп сөйлеген сөзде тату болмайды, дәм болмайды. Көп сөйлеген адам өзіне сұстай алмай қалады, сыр ашылады. Негізінде пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи уәссәләм да аз сөйлегенді құптаған.
Көп сөйлеген адам енді күнәғада ұрынып қалуы мүмкін ғой. Ұрынмас күнәғада. Өйткені ана көп сөйлеген адам бірде жақсы айтады, бірде жаман айтады. Біреудің сыртынан бірден айтып қоюы мүмкін. Айтып қоюы мүмкін. Ол вообще мына кісінің сыртынан сөз айтқан адамның мен жарығанын көрмейміз. Әкемнің інісі Әміре деген кісі жақсы қызмет істеген адам. Сол Арыспала деген кісі бар еді апамыз. Сөйлемейтін вообще ешкімге. Сұраса жауап береді, өзінің керегін айтады. Соғыс керемет бай тұрды, жақсы тұрды, өте өлгенше намаз оқыды, сен соғысының аузына үйіліп тұратын еді елдер. Бір нәрсе ауылда бір нәрсе болса, шындықты білгісі келсе, енді соғыстан сұрайтын еді. Сондықтан не ғұрлым адам аз сөйлесе, сол аз қазақ айтады ғой, аз сөз алтын, көп сөз көмір деп, көмір деп. Бәрекелді енді. Мынау Сәрсенбаға Алладан нәсіп еткен тәуелсіздігіміз болмаса, көнеден мирас болған көптеген әдеби ғылыми мұраларымызбен қайта қауышуымыз да мүмкін болмас еді енді. Дұрыс айтасың. Иә, мынау жалпы тәуелсіздігіміз қазаққа не берді? Сіздің өзіңізге не берді? Маған қазаққа тәуелсіздік алдымен бостандық берді. Біздің ата-бабамыз осы тәуелсіздікті аңсаған. Енді Майқы би, Төле би, Қазыдауыс Қазыбек, Әйтеке би, одан басқа да билердің бәрі жаңағы тәуелсіздік асырған. Солардың аспаннан тілеген Алла Тағала жерден беріп отыр. Мысалы кесе жаңағы Бекболат тәуелсіздіктің 25 жылдығында концерт өткізді. Мен кейде жылап, кейде күліп отырдым, кейде рахаттанып отырдым. Неге? Біздің сол өткен дәуірімізді біздің ата-бабаларымыз қалай жырлаған. Тәуелсіздікті қалай ма? Досымбет биден бастап, анау Бұқар жырау, оны кім Дулат ақын қалай жырлаған Дулаттар. Сонымен Шортанбай, тағы да басқа ақындардың бәрі осы жырлаған. Біз Алла Тағала қолдаған еліміз. Біздің қолдайтын мынандай себеп бар, біздің дастарханымыз кең. Бізде қазақта мақал бар, бір адамға жайылған дастархан 100 адамға жетеді деген. Біз орыс келе ме, орман келе ме, Қытай келе ме, шай ішіп отырсақ, шай ішкіземіз. Нан жеп отырсақ, бір жұп нан береміз. 25 жылдан бері елді дүрліктірмей, ешқандай бәлеге жалаға соқтырмай, аман есен алып келеатқанның өзі. Біз жаңағы жылдан жылға экономикамыздың көтеріліп келе жатқаны, мына руханиятымыздың кітаптарымыз шығып жатқаны, содан кейін мына 100 том ауыз әдебиетінің шыққаны, бұл бізге керемет. Мына 100 том ауыз әдебиетін алсаң, Болатбек, ішінде бәрі бар. Бесік жырынан бастап, ар жар, жаңағы. Ал мен саған бір қызға айтайын, қазақтың жар-жарында қазақтың тұрмысы жатыр. Төрт шумақ өлең айта береді. Бір толарсақ, бір тобық санда болар жар-жар, қырқысының ақылы қанда болар жар-жар. Шешем ай деп жылама, байқұс қыздар жар-жар, шешең үшін қайнының онда болар жар-жар. Ал мына балалар жақ айтады, қыздар жақ айтады. Бір толарсақ, бір тобық санда болар жар-жар, қырқысының ақылы қанда болар жар-жар. Қанша жақсы болса да қайнеңе жар-жар, айналайын шешемдей қайда болар жар-жар. Осы айта береді, айта береді, айта береді. Мына 40 кісінің ақыл қанда болар жар-жар, қанда 40 уәзір болған. Қан бір керемет жағдайға тап келсе, 40 адамды шақырлатса, сен не айтасыңдар? Айтыңдар дейді. Ол 40 адам кеңесіп отырады, ақыл болып отырады. 40 адам 40 ақыл айтады. Сол 40 адамның ақылын түйіп қан өз ақылы. Білген бе? Мына біздің бүкіл тұрмысымыз, ісіміздің бәрі біздің ауыз әдебиетіміз жырымызда жатыр. Бәрекелді, мынау елімізге танымал ғалым, мынау Республика ғылым академиясының академигі Жаңғыра Едебай бағамыз жақында ғана мынау кеше ғана Егемен Қазақстан газетінде сіз туралы мынандай пікір білдіріпті. Сәрсенбі Дәуітұлы шаң басып сарғайған қағаздардың қалың қабатынан халық әдебиеті мен мәдениетінің баға жетпес қымбат ескерткіші жақұтша жарқ ете қалғанда қуанған, мәз болған көңілі көлдей шалқыған сәттері болды. Бірақ қуанып, мәз болып қала бермеді. Тағы іздеді және ізденді дейді ағамыз енді. Бұған енді біздің әрине алып қосарымыз жоқ. Сіздің сіңірген еңбегіңіз халықтың көз алдында. Ғалым Сәрсенбі Дәуітұлының 80-ші жылдардың аяғында, 90-ші жылдардың басында еткен еңбегі кешегі отарлық жүйеде жаншылған рухымызды қайта көтеруге, кешегі мұқалған намысымызды қайта қайрауға қызмет етті деп сеніммен айта аламыз. Енді студиямызға келіп, ойлы әңгімелеріңізді ортаға салғаныңыз үшін сізге ұжымымыздың атынан алғыс білдіреміз. Рахмет жаным. Құрметті көрермен, осымен бүгінгі хабарымыз аяқталды.
Бүгін бізде қонақта болған филология ғылымының докторы, профессор Жамбылатындағы халықаралық сыйлықтың иегері Сәрсенбі Дәуітұлы. Емен жарқын әңгімеміздің басында келесі кездескенше.